нақты ешкім айта алмайды, мынадай өмір Алла біледі. Бірақ ол не? Бір ұстаз айтқандай, жердің бетінде положениесі болған ол. Жердің бетін Алла Тағала инна макканнаху фил ард, біз оған жердің бетінің барлығын істеп қойғанбыз дейді, бағындырып қойғанбыз дейді. Жердің бетінде бір проблема туындай ма, дереу кім шешетін болған барып? Ізгі құл шешетін болған Зұлқарнайн. Көрдіңіз ба? Зұлқарнайн деген оның жаңағы екі мүйізді деген ғой қазақша. Дулығасында шығып тұрған бұладан екі мүйізі болған дейді. Сондықтан ол Зұлқарнайн деп аталған дейді. Ана Зұлқарнайнға қатысы жоқ бұның Александр Македонскийге. Онда қазақ тілінде Ескендір Зұлқарнайн деп айтады ғой бізде, қазақ тілі кітаптарын, тарих кітаптарын. Ол бөлек, ол Македонский, кеше өмір сүрген адам ғой ол. Иса алейхиссаламнан бұрын, 300 жыл бұрын. Енді қараңыз, сол Зұлқарнайн бұл не қиссасы, не Кахф сүресінде келген, кіммен болған қиссасы? Яжуж ва Мажуж деген екі тайпамен болған қиссасы. Бұл тайпа бізге жақындар бұлар. Имам Ибн Касир Аль-Бидай ва Нихая деген кітабында айтады. Нух алейхиссаламнан кейін топан судан 3 баласы қалды дейді. Сам, Яфис, Хам деген дейді. Самнан еуропалықтар Шамдағыларына, Шам деген сол, Сам деген, Шам жері. Сол Шамда өмір сүрген Сам. Арабтар кімдер шықты дейді Самнан? Хамнан негрлер шықты дейді, қара торлар. Африкалық тұрғындар. Үшінші Яфистен түркілер шықты дейді. Сол Яфистің түркілердің ұрпақтарынан Яжуж ва Мажуж деген тайпалар өмір шықты дейді. Бұл екі тайпа андай болған ғой, жаңағыдай бұзғыншы, қарақшы, айналасындағылардың барлығына тыныштық бермейтін сондай тайпа болған. Сонымен Ескендір Зұлқарнайнға не түскен? Шағым түскеннен кейін барады бұл әскермен, сөйтіп жағы қауыммен екі ортаға тосық жасап тастайды. Сәт дейді ғой, Құранда сәт деп айтады ғой. Тосық қоя, не деп айтады басқаша? Қорған. Бөгет жасап тастайды. Екі ортаға бөгет жасап тастайды. Енді ол бөгетті Алладан басқа әлі ешкім білмейді. Ғылым мен техника жердің астындағы пәленбай мың километр, пәленбай 100 километрдегі мұнайды атып шығарып жатыр. Жердің бірінші бетінде тұрған Яжуж Мажуж таба алмай жатыр бәрі. Қырылып жатыр, Яжуж Мажуж қаяқта екенін таба алмайды. Таба алмайды. Алла жасырған нәрсені ешкім таба алмайды. Даджалда бар ғой, біреу тауып алды ма островын, Даджалдың арал, ешкім тапқан жоқ. Алла жасырып қойған. Бүкіл техника дамып шарықтау шегіне жетсе де оны таппайды. Өйткені Алланың уәде етілген күні ғана шығады дейді, Алла Тағала Құранда айтады. Алланың уәде еткен күні келген кезде олар шығады дейді. Бұлар шығады шынымен де ше. Шыққанда да жаман шығады. Жаңағы алды теңізден, көлден өткен кезде арты не деп айтады екен? Ойбай, мына жақта бұрын теңіз болған екен деп айтады екен, су болған екен. Ішіп кете береді ше. Орман ба? Бұлар өтіп кеткен кезде орман мынадай дала болып қалады маған. Ойпат. Жеп кетеді. Ішіп кетеді, жеп кетеді, қиратып кетеді. Сондай бұзғын Пайғамбар саллаллаху алейхи хадистерінде айтады, көзі қысық, бұты талтақ, бойы кішкентай, беті жалпақ, бастары мынадай дөңгелек, сондай қауым дейді. Анау Шыңғысханның әскері Иракқа шабуыл жасаған кезде кейбір ғалымдар Яжуж Мажуж шықты деп айтады маған. Өйткені көз қысың қойған ғой. Бірақ ол Яжуж Мажуж емес, енді келеді ол. Уәде етілген күн, өйткені ол Даджалдан кейін келеді. Иса алейхиссалам түседі, Даджал және Яжуж Мажуж. Яжуж Мажужды өлтіретін кім? Иса алейхиссалам дұғасы өлтіреді. Бұлар жер бетіне шығып, бәрін қиратып Шамға дейін барады. Бұлар Табария көлін ішіп қояды. Ана Даджалдың сұраған көл. Сол көлді ішіп болғаннан кейін енді бәрін болды, Құдайды өлтіреміз деп айтады, қарасаң. Құдайды өлтірейік деп, анау аспанға садақпен оқ атады бұлар ше. Сөйтіп садақтың жебесі қан болып түседі жерге. Құдай өлді деп айтады. Билік бізге қалды деп айтады. Сонда Иса алейхиссалам дұға қылады. Алла Тағала көктен не жібереді дейді? Құрт жібереді. Жеген құрт астарын тесіп шіртіп шығарады дейді бұларды. Бұлардың саны көрінбейді, бұлар сондай шексіз да. Сөйтеді де жердің беті шірейді дейді, ана сасиды. Сонда Иса алейхиссалам қасындағы мұсылмандармен бір төбенің үстінде дейді, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, дұға қылады дейді. Сонда Алла Тағала белгісіз бір хайуандарды жібереді дейді. Түйелер, мойны түйелердің мойны сияқты. Аналарды асап ковышпен тазалап алып кетеді дейді. Бірақ жердің беті сасықтан, өлекседен әлі тазармаған кезде Иса алейхиссалам қасындағы мұсылмандармен тағы да дұға қылады дейді. Сол кезде Алла жаңбыр жібереді дейді. Жаңбырдың берекеті ғой. Жаңбырмен жуып шайып жердің бетін тазалайды дейді. Содан кейін қайтадан бейбіт өмір басталады дейді. Бірақ енді бұлардың бәрі тез болады. Сол міне Яжуж Мажужға айтып кеттік біз, Зұлқарнайнды айтып отырдық. Сол Зұлқарнайн, сол Яжуж Мажужды не істеген кісі? Құранда оқиғасы мына Кахф сүресіндегі. Бөгет тастап салып кеткен кісі. Әлі бар, олар көбейіп жатыр жердің астында.
Ана «Властелин колец» деген киноның ішінде соны көрсеткісі келеді жаңағылар. Жердің астындағы табанды, басыда, құлағы бірдеңелер. Олардың бәрі сол осы жерден алады, оқақтан алады, адамның ақылы шектеулі өйткені. Одан кейін екінші айтылған нәрсе жердің бетін иман сақтап қалуға. Бұл жаңағы бір топ жігіттер. Білесіздер, 3 ғасырдан астам уақыт ұйықтап қалады үңгірге келіп. Қастарында иттері бар. Сәләсәтун рабиғухум кәлбухум дейді. Олар үшеуі төртінші ит еді дейді Алла тағала. Хамсатун сәдисухум кәлбухум дейді. Олар бесеуі алтыншысы ит еді дейді. Аналар жігіттерді айтады ғой Алла тағала, қасына міндетті түрде итті айтады ғой. Ит деген хайуан ондай бір асыл керемет тұқымды хайуан емес негізі. Оның жаңағы сілекейі де не ғой бізде? Нәжіс қой ол. Киімге жала жіберсе жарамай қалады. Өйткені ол анау нәрсенің бәрін жеп кете береді, адамнан қалған шыққан нәрселердің бәрін. Көрдіңіз бе? Соны Алла тағала осы жерде сондай бір хайуанда дейді. Мына ізгілермен айта береді дейді. Неге деп бір ғалымдар тәпсірінде айтады. Себебі дейді. Сіз жаман болсаңыз да дейді. Ана қарасаңызшы. Ой, тағы да жолдас балдарға келіп тұр ғой. Сіз жаман болсаңыз да дейді. Араласатын қауымыңыз ізгілер болатын болса дейді. Алла сізді ізгілермен бірге деп жазып жібереді дейді. Ана итті жазып жіберген сияқты ізгілермен бірге. Өзің мықты бола бер, араласатын ортаң біткен болса, нашарлармен бірге деп жазады дейді. Бұл Лұқман хакімнің өсиетінде де айтады, баласына айтқан өсиет. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұлар сол жерде 300 жыл ұйықтады. Алла тағала Құранда айтады ғой, оларды біз оңды, солды ауыстырып отырдық дейді. Үңгірдің ішінде. Үңгірге күн таң атып келе жатқан кезде және күн батып бара жатқан кезде түсетін еді дейді. Сол мынау қара аяттың әрбір аяттың астарын қарасаңыз, мынау бүйтіп ауыстырып отыр, орындарын ауыстырып отқан ғой 300 жылдан астам уақыт бүйтіп. Ана ит үңгірдің басында былай отқан. Өйткені үңгірге ешкім кірмеу керек. Жылан план ішінде біреулер жатыр деген сияқты ғой ит. Осылай жататын болған ит. 300 бірдеңе жыл жатқан. 310 жыл деп те айтады, 309 жыл деп айтады. Сонда Құдайдың құдіретін қараңыз. Жаңаларды аунатып отқан себебі дейді. Егер бір қапталмен 300 жыл ұйықтайтын болса, шіріп кетеді екен адам ше. Былай бір қапталмен жата береді. Біздің өзімізде сондаймыз ғой. Түнде әжептәуір былай жатасың, азанда былай тұрасың ше. Түнімен домалаймыз да. Өйткені дәл сол жатқаныңда азанда бүйтіп тұратын болсаң, не? Денең кейбір жерлер үйіп қалады, істемей қалады. О, Құдайдың құдіреті адам ұйықтап жатқан кезде ауыстырып отырады екен да былай. Азанда нормально тұрсын таң намазына деп. О, таң намазына да тұрмай қаламыз ғой кетесің. Енді бұл сол жаңағы Алланың рахымы, мейірімден шексіздігі пендесіне берген. Солар не үшін осындай дәрежеде Құран айтатындай дәрежеде бұл жігіттер қалып қойды десек, бұлар иман сақтау үшін елін тастап кеткен кісілер екен. Иманды сақтауға егер адам тырысатын болса, Алла оған ғажайыптарды көрсетеді дейді ғой. Иманды сақтайын деп адам тырысатын болса, біздің елде де көп қой баяғы Совет үкіметінің кезінде иманын, дінін сақтайын деген не бір ғалым әулиелердің жасаған караматтары бар кәдімгідей. Иман сақтайын деген адамға Алла не болады екен? Алла жәрдемші болады екен. Үшіншісі рух жайында сұрайды дейді. Рух бұл Алланың әмірінен, Алланың ісінен деп айт деп Алла тағала жылы жауап қояды. Өйткені адамның санасы жетпейді рух деген мәселеге. Осы 3 сұраққа жауап берген кезде Уқба ибн Аби Муайт не істейді? Сол жерде мойындайды пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды, пайғамбарсың деп айтайын десек мойындамайды ғой, болды. Өмір бақи сол күпірлігінде қалады ғой. Көрдіңіз ба? Ол да сол несінде қалады, күпірлігінде қалады екен. Одан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға зиян берген кісілердің біз қанша уақыт болды? Біраз уақыт болып кетті ме? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға бір-екі адаммен неғылайық, сонымен жобаласады бізде де. Зиян берген кісілердің басында бұл Асуад ибн Мутталиб деген кісі. Бұл да сол пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға келіп көздерімен қиянат жасайды екен ше дейді. Көрдіңдер ма деп айтады екен. Көзбен ше былай. Қасында балдар бар ғой. Ана қара Мұхаммед қара деп айтады дейді. Қасындағы жігіттермен Парсы империясын аламыз деп жүр деп айтады дейді. Парсы қайда, сен қайдасың Мұхаммед деп ше. Көзбен не істейтін болған екен. Көзбен қиянат жасайтын болған екен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға. Сол ақырында жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам тыныштық бермегеннен кейін, я Алла, бұның өзін де бала шағасынан да баз кештіріп жіберші деп дұға қылып жібереді ғой. Яғни менімен шаруасы болмайтын қылып тасташы я Алла деп ше. Қатты адамның несіне тиетін болып тұрғандайына, шамына ше. Сол бір күні Меккенің жанында бір талдың түбінде өзінше көлеңкелеп отырса, Жабраил алейхиссалам төбесінде тұрған бұтақты қанатымен келіп ұрады ше.
Бұл бірінші риуаят. Екінші риуаятта ана бұтақ сынып кетеді деп айтады. Енді Алла біледі қандай болса да, тура жаңағы құлап келе жатқан бұтақтың шығып тұрған екі несі бар екен, жаңағы ұшы бар екен да. Екі ұшы келіп не істейді? Екі көзін ойып жібереді ананың. Бұл өзімен өзі өмір бақи әлек болып қалды дейді. Бала шағасы бұдан баз кешіп кетті дейді. Ане қапаршы, міне қапаршы, соқыр болғаннан кейін дейді, қойшы деп айтатын болды дейді соңында балдар ше. Бала шағасын өзі лақтырып кетті дейді бұны. Бұл да сол пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға зиян берген кісілердің біреуі. Одан кейінгі кісі бұл Рукана ибн Абдуязид деген кісі. Бұл енді сұмдық баретсіз болған, араб жазирасында жауырыны жер иіскемеген кісі. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға келеді айтады: "Я Мұхаммед, мен жеңіп таста" дейді ғой. "Мен жеңіп таста. Сен жаңағы пайғамбар екендігіңе мен ақ иман келтіре салайыншы" дейді ғой. Сөйтеді деп пайғамбар саллаллаху неше адамның кісі бар? 70-ке жоқ еркектің күші бар пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламда. Қуаты бар. Сөйтеді деп күреседі де лақтырып тастайды ғой. Ана жауырыны иіскемеген, жер иіскемеген қасқан иіскейді жауырыны. Соны жоқ, мен қателесіп кеттім, жеңілген күреске тоймайды дейді ғой. Екінші рет тұрады да пайғамбар саллаллаху қайтадан лақтырып тастайды. Жауырын тиді, төрт тағандап жаңа. Қайтадан үшіншісінде лақтырады да: "Я Мұхаммед, болды" дейді да, "иман келтірем, мынау алдымыздағы талға жүргізіп берші, кел" деп айтшы, мына жерге келсін дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху ақбилей деп айтады, бергел деп айтады, жаңа талға ше. Тамырымен қопарып, екеуінің күрескен жеріне келеді ше. Жаңа тал бар ғой, Алланың құдіреті. Мұғжиза ғой пайғамбар саллаллаху. Сонда не деп айтады? "Әл-яума раайту аъзама сахран" деп айтады ғой. "Құдайым-ау, бүгін ең ұлы сиқырды көрдім ғой мен" деп айтады дейді. Қақта иман. Ашин айтылған нәрсе да ол. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху қайтадан орнына бара ғой деп айтады, жаңа талға ше. Келген жолымен жыртып қайтадан орнына барып тұра қалады жаңа тал. Бірақ енді кейбір хабарларда айтады, хижреттің 8-ші жылы Мекке ашылған кезде бұл кісі исламды қабылдаған деген кейбір хабарлар бар екен осындай. Онда мына жерде Абу Лахабқа, кімге? Абу Жахилге. Абу Жахилді айтып тастасақ, осымен сол қайта кірмей қояйық бұл тақырыпқа. Абу Жахил деген кезде бәрі таниды ғой бізде, я? Амр ибн Хишам десең ешкім танымайды. Бұл кісінің аты Амр негізі. Амр ибн Хишам әл-Мағзуми деген кісі. Мағзум, айттық я, Мағзум тайпасы деген, жарықтықтар өте бөлек адамдар. Бұлар деген соғыс құмар, сондай адамдар. Сол Амр ибн Хишам, толық айтайыншы. Абул Хакам Амр ибн Хишам әл-Мағзуми. Абул Хакам бұның күниясы. Бірақ Абул Хакамды ешкім таниды, бұны Абу Жахил деп таниды барлығы. Бұл үмметтің фирғауны деп айтқан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Мұсаға фирғаун қалай зиян берген болса, маған Абу Жахил солай зиян берді деп айтқан. Осы үмметтің фирғауны Абу Жахил. Бұл оңбаған кәдімгідей таңға дейін Құран тыңдайтын болған ғой. Таңға дейін, таң атып кеткенге дейін Құран. Таң қалатын, ілескісі келетін болғанда. Бірақ ілесіп атқан адамдарды қараса кімдер? Кілең жарлы жақыбайлар. Құлдар, жоқтар, жаңағы осылармен бірге жүрем ба дейді ғой, қарасаңшы. Осылармен бірге жүріп не істеймін? Сонда Алла тағала Құран кәрімде Қиямет сүресінің аяттарын арнады бұл кісіге. Фала саддақа вала салла дейді. Бұл оңбаған растамады да намаз дейді. Валакин каззаба ва тавалла. Алайда бұл өтірікке шығарды дейді пайғамбардың. Біліп тұрып өтірікке шығарды деп жатыр ғой. Ва тавалла, одан теріс айналды дейді. Сумма захаба иля ахлихи. Бір нәрсені қарқ қылған адам құсап таң сәріде өзінің отбасынан естейтін еді дейді. Мәз болған күйде кердең басып Құранды тыңдап қайтатын еді дейді. Абу Жахил. Аула лака фа аула. Саған өкініш болсын дейді. Оның үстіне тағы да өкініш болсын дейді Алла тағала. Бұл ма дейді. Сумма аула лака фа аула. Тағы да айтам дейді Алла тағала. Тағы да өкініштің үстіне саған не болсын? Өкініш болсын. Жағдай деген өте ауыр ғой. Жағдай өте ауыр. Өткен сабақтарда айттым ғой, тозаққа салған кезде Абу Жахилдің бір тәттісі Ухуд тауындай болады, ісінген кезде. Ухуд тауындай болады дейді. Қарай беріңіз, 32-сі қандай болып кететін. Бір араб жазирасы болып кетеді ғой тісі дейді. Аяхсабул инсану айютрука суда. Адам баласы өзін елеусіз, ескерусіз қала берем деп ойлайды ма дейді жаратылғаннан кейін. Алам якуну нутфатан мин манийи юмна. Ол кезінде әкесінен атқып жаңағы шыққан бір су еді ғой дейді. Бұл Абу Жахил несіне тәкаппарланады дейді да. Әкенің беліндегі сасық бір тамшы су еді ғой, атылып шыққан дейді. Бүгін ғой ол Абу Жахил болып тұрған дейді.
Сумма кана алақатан фахалақа фасауа. Кейін ол анасының құрсағына жабысқақ бір алақа еді ғой дейді. Кейін одан Алла оны түзеп адам қылып шығарды ғой дейді. Фажаала минху заужайни закара вал унса. Одан жұп қылып еркек пен әйел шығарды ғой ада дейді. Алла тағала. Алейса залика биқадирин ала ан юхил маута. Енді сол Алла тағала дейді. Осының барлығын жоқтан жасап келіп тұрып дейді. Қайтадан соны жасап беруге күш құдіреті Алланың жетпей ма деп осы Қиямет сүресінің аяттарын кімге түсірді? Абу Жахилге арнап түсірілген. Бұл Абу Жахил пайғамбар саллаллаху Қағбаның жанында Құран намаз оқып тұрған кезде келіп айтатын болған, кәдімгі намаздан бұзып жіберетін болған ғой, итеріп жіберіп ше. Мұхаммед, мен саған Қағбаның жанында намаз оқыма деп айтқан жоқпын ба деп айтады. Пайғамбар саллаллаху орнынан тұрған кезде айтатын болған, Абу Жахил қойшайшы деп айтатын болған, шектен шықпасайшы деп. Не істейсің ал деп, ана қой деген кезде ешіретіндер бар ғой. Не істейсің ал деп, Абу Жахил ше. Не, кімің бар сенің деп ше. Мына бишаралар ма қасындағы? Мұхаммед, мына екі таудың айналасындағы бүкіл жігіт менің артымда ғой деп айтатын болған, көрдіңіз ба? Өзінің руымен сондай мақтанатын ба. Екі тау деген Абу Құбайс пен Құғайқиған деген Меккенің екі тауы айнал. Яғни Мекке екі сол таудың ортасында тұрады негізі. Осы екі тау, яғни Мекке түгел менің қолымда ғой дейді. Кімің бар сенің дейді. Шақырсайшы біреуің шақыратын болса дейді. Алла Тағала не деді? Фәл ядуу надия деді. Абу Жахил шақыратын шақырсын деді. Санадау забания, біз бүкіл тозақтың періштесін шақырамыз деді Алла. Көреміз сол кезде кімнің мықты екенін деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға намаз оқып жатқан кезде басын езіп жіберем дейтін болған. Мына үлкен тасты бүйтіп көтеріп жақындаған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи қасына сәждеге барған кезде ана тасымен қоса артқа қарай құлайды. Сонда қасындағылар мазақтайды, қатырам деген қайда Абу Жахил? Бір-бірін күйдіретін болған ғой бәрі ше. Кілең күйдірген керосиндердің бәрі. Сонда ойбай қасына жақындап едім дейді, алаулаған от шықты дейді алдымнан. Ана шұңқырға түсіп кете жаздадым. Екінші рет болады, дәл солай қайталанды екінші рет. Сонда не дейді? Алдымнан дәу бура шықты дейді, басымды шайнап жібере жаздады дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңағы намазын бітіргеннен кейін қасында сахабалар сұраған кезде айтады, ол келген Жәбірейіл алейхиссалам еді дейді. Бір қадам жақындағанда басын шайнап жіберетін еді дейді Абу Жахил тасымен қосып. Сондай Абу Жахил ең тұңғыш исламдағы шайқаста Бәдірде өледі. Бұл бишарада жаңа сөзді айтады. Әжептәуір адамның қолынан өлмедік қой деп. Абдулла ибн Масудтың қолынан өлген, қойын бағатын өзінің қойшысының қолынан өлген. Міне Абдулла ибн Масуд кішкентай болған. Сол басынан аяғымен езіп тұрып, кім жеңді деп айтады ғой өлейін деп жатқан кезде. Келеміз оған да иншалла. Алла және оның елшісі жеңді дейді. Ойбай, сорақы заман-ай деп айтады. Ол жеңді дейді. Менің өліп жатқанымды қарашы дейді. Дұрыстау бір адамның қолынан өле алмадық қой деп айтатын. Ертең Абу Жахил кімнің қолынан өлді деген кезде, Абдулла ибн Масудтың қолынан өлді деген кезде, ұятай дейді ол. Өліп бара жатып солай өледі. Міне осы кісілердің барлығы бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға зиян берген. Енді Абу Жахил келеміз әлі, бұл әлі ертең пайғамбарымыздың өлтіруге шешім қабылдайтын кісінің осы біреу. Сол қысқаша айтып шықтық. Енді Алла қаласа мына жерде енді уақыт жетпей қалды. Біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға мүшриктердің келіп тағы бір қоятын шарттары бар. Қалай Мұхаммед, үйің неге алтыннан емес деп ше? Шынымен пайғамбар болатын болсаң, үйің алтыннан болмайтын бе? Базарда жүретін бұл қандай пайғамбар базарда жүретін? Пайғамбарлар базарда жүре ме деп ше? Неге үйіңе періштелер кіріп шықпайды сенің? Вообще періште көрмейміз ғой біз сен пайғамбар деген сияқты осындай адамның басын кетіретін сұрақтармен жаңағы Меккенің мүшриктері тағы келеді пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға. Сол жерге иншалла келесі сабақта жалғастырамыз. Субханакаллахумма хамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта астағфирука ва атубу илейк.